Өркен, қалым қалай? Шүкір, жақсыз. Сіз қалайсыз, өзіңіз қалайсыз. Рахмет, шүкір. Кездесу болды ма? Кездесу өкінішке орай болған жоқ. Неге болған жоқ? Қызымыздың сәл туыстар жағынан сәл қарсылық болып жатыр. Ооо. Өткенде нақты сұрап алып едім ғой, сол үшін әдейі қазбалап нақты сұрап едім. Туысқандар не деп жатыр екен? Әкесі бәр рұқсат беріп жатыр, бірақ қыздың әкесінің достары, туыстары қызың не істеп жүр деген сияқты. Солар қарсы болды. Иә. Енді не істейміз? Енді айтқам, біз сенбі күні жолығу керек болғанбыз, сенбі күні осылай болмады. Тағы да бір ойланып, жексенбі күні хабарласайық, қалай болады деп. Болмай жатса, оның жауабын келіп студияда айтып кетсең деп айтып едім. Ендеше өзін ортаға шақырайық, Мөлдір. Келіңіз. Көрейік. Өкінішті. Мөлдір келген жоқ. Иә, сол туыстарының қарсылығы. Иә, бізге де айтқан. Өркен, қалым қалай? Шүкір, жақсыз. Сіз қалайсыз, өзіңіз қалайсыз. Рахмет, шүкір. Кездесу болды ма? Кездесу өкінішке орай болған жоқ. Неге болған жоқ? Қызымыздың сәл туыстар жағынан сәл қарсылық болып жатыр. Ооо. Өткенде нақты сұрап алып едім ғой, сол үшін әдейі қазбалап нақты сұрап едім. Туысқандар не деп жатыр екен? Әкесі бәр рұқсат беріп жатыр, бірақ қыздың әкесінің достары, туыстары қызың не істеп жүр деген сияқты. Солар қарсы болды. Иә. Енді не істейміз? Енді айтқам, біз сенбі күні жолығу керек болғанбыз, сенбі күні осылай болмады. Тағы да бір ойланып, жексенбі күні хабарласайық, қалай болады деп. Болмай жатса, оның жауабын келіп студияда айтып кетсең деп айтып едім. Ендеше өзін ортаға шақырайық, Мөлдір. Келіңіз. Көрейік. Өкінішті. Мөлдір келген жоқ. Иә, сол туыстарының қарсылығы. Иә, бізге де айтқан қарсылықтар болып жатыр деп. Бірақ біз сұраған кезде бұл мәселе шешіледі деген еді. Иә, мен де айтқам негізі жексенбіге шейін тағы да бір ойланып көрейік. Мен сені қазір қысамай қояйын. Тағы да бір ойланып көрейік, әкеңмен тағы бір сөйлесіп көр дедім. Жауабын айтам деді. Мәселе шешіледі деген еді. Иә, мен де айтқам негізі жексенбіге шейін тағы да бір ойланып көрейік. Мен сені қазір қысамай қояйын. Тағы да бір ойланып көрейік, әкеңмен тағы бір сөйлесіп көр дедім. Жауабын айтам деді, сонымен жоқ. Бір өкініш бар ма? Әттең неге келмеді, маған ұнап жатыр еді ғой деген Өркен. Иә, енді таныстық енді басталып жатыр ғой, мен ойлағам таныстық, сонымен жоқ. Бір өкініш бар ма? Әттең неге келмеді, маған ұнап жатыр еді ғой деген Өркен. Иә, енді таныстық енді басталып жатыр ғой, мен ойлағам танысып қалай білісіп көрейін деген негізі. Қыз да жаман емес қыз, сүйкімді, әдемі, көңілімнен шықты негізі. Демек бүгін келсе? Танысып қалай білісіп көрейін деген негізі. Қыз да жаман емес қыз, сүйкімді, әдемі, көңілімнен шықты негізі. Демек бүгін келсе, онда жалғастыратын еді. Таныстық, иә, жалғасатын еді. Мен әлі білген жоқпын ол қыз. Онда жалғастыратын еді. Таныстық, иә, жалғасатын еді. Мен әлі білген жоқпын ол қыз. Руын ғана білем, жасын білем. Ары қарай ашып сөйлесіп көргім келген. Иә. Өкінішті. Өкінішті. Енді бір талаптарың өзгерді ме? Бір ары қарай Мөлдірді күтеміз бе? Қалай болады? Жоқ әлде келесі? Жасын білем. Ары қарай ашып сөйлесіп көргім келген. Иә. Өкінішті. Өкінішті. Енді бір талаптарың өзгерді ме? Бір ары қарай Мөлдірді күтеміз бе? Қалай болады? Жоқ әлде келесі үміткерге мүмкіндік бар ма бізге? Қалай ойлайсыз? Енді мен ұсындым, жексенбіге шейін ойланайық, тағы да бір мүмкіндік бер деген сияқты. Мүмкіндік бар ма бізге? Қалай ойлайсыз? Енді мен ұсындым, жексенбіге шейін ойланайық, тағы да бір мүмкіндік бер деген сияқты. Соған қарағанда нақты шешімін қабылдаған сияқты. Мен де келесі үміткерді күтуге дайын. Дайынсың. Түсінікті, ендеше күтемін. Соған қарағанда нақты шешімін қабылдаған сияқты. Мен де келесі үміткерді күтуге дайын. Дайынсың. Түсінікті, ендеше күтеміз. Және құрметті үміткерлер, міндетті түрде, құрметті үміткерлер, міндетті түрде
отбасыңыздан рұқсат алып, мәселелердің бәрін шешіп келсеңіз, өйткені қатысушылар содан кейін қимай-қимай өкініп қалмасын. Рахмет, Өркен, орныңа жағасын.